7-ші 10-ші қаңтар күндері Лас-Вегаста өткізілетін CES көрмесінде силикон алқабының зерттеушілері өз өнімін ұсынады. Жыл сайын ұйымдастырылып, дәстүрге айналған шарада көрсетілетін технологиялық өнертабыстар тұтынушылардың өмірін жеңілдетуге арналған. Көрмеде ғаламтордағы сауданың салдарымен күрес тақырыбы да ұмыт қалмапты. Интернеттегі сауда қазір шегіне жетті. Süddeutsche Zeitung басылымы осы трендтің зардабына тоқталады. 2019 жылдың өзінде ақшқа шамамен 200 миллиард сәлемдеме жіберілген. Анама консалтингтік компаниясының зерттеуіне сүйенсек, интернетте тапсырыс берілген тауарлар сатып алушыға жеткенше орташа есеппен 17 рет құлайды екен. Сондықтан сәлемдеме жолдаушылар аманатын қағазға, пластик пакетке және көпіршікті қаптамаға мұқият орап, екі-үш қорапқа бүктеп салады деп жазады мақала авторлары Клаус Хольвершейд пен Юрген Шмайдер. Ал биліктің дерегінше ғаламтордан сатып алған тауарлардан қалған қоқыс мөлшері шамамен 67 миллион тоннаға жетеді. Көрмеге қатысушылар осы мәселені шешетін технологияларды ұсынбақшы. Мысалы, жаңа оңтүстік Уэльс университетінің зерттеушілері бұл көрмеде банан қабығын қаптама материалы ретінде пайдалануға болатындығын көрсетпек. Lime Loop стартапы 2000 рет қолдануға болатын пакеттерді ұсынады. Бірақ онлайн сауданың кемшіліктері тонналаған қалдықпен шектелмейді. Американың Amazon, Walmart немесе Best Buy сияқты ірі интернет дүкендері тауарды тезірек және үлкен көлемде жеткізу үшін жұмыс қарқынын арттырмақ ниетте. Былтыр Brexit қарсаңында миллионға жуық ирландық төл құжат берілді, деп хабарлайды Bloomberg агенттігі. Журналист Питер Ленаганның жазуынша берілген құжаттар көлемі 2018 жылмен салыстырғанда 7%-ке көбейіп, рекордтық деңгейге жеткен. Ирландия үкіметі 2019 жылы 900 мыңнан астам Ирландияға кіру құжатын әзірлегенін мәлімдеді. Тапсырыс көбейген кезде бір күннің ішінде әлемнің әр түкпірінен 5,18 мыңнан астам өтініш түсіпті. Брекзиттің әсерімен Англия, Шотландия мен Уэльсте тұратын ирландықтардың сұранысы көбейген екен. Ұлыбритания еуроодақтан шығуға дауыс бергеннен кейін Ирландия азаматтығын алуға ұмтылғандардың қатары күрт көбейді. Арғаталары ирландық болған азаматтар немесе солтүстік Ирландияда дүниеге келгендерде осы елдің төл құжатын алуға құқылы, деп жазады Bloomberg. Германияның қару-жарақ экспорты рекордтық деңгейге 7,195 миллиард еуроға жетті. Бұл деректі елдің экономика және энергетика министрлігі жариялады, деп хабарлайды Deutsche Welle. Бір жылдың ішінде жеткізу көлемі 65%-ке өсті, ал 2015 жылдан бастап бұл көрсеткіш тұрақты түрде төмендеген еді. Былтыр Германияның Еуропалық одақтағы және НАТО-дағы серіктестеріне аса ірі көлемде қару жеткізіліпті. Венгрия 1,77 миллиард еуроға қару сатып алса, Мысырға 802 миллион еуро, ал Ақшқа 483 миллион еуро тұратын неміс қару жеткізілген. Германиядан ірі көлемде қару сатып алған 10 мемлекеттің ішінде Алжир 7-ші орында, Катар 8-ші орында, ал Индонезия 10-ші орында тұр. Басылымның жазуынша, бұл елдер адам құқығын өрескел бұзғаны үшін айыпталған екен. Жомарттық табыстан емес мінезден. Француздық Фигаро басылымының тілшісі Дамиен Маскре бай адамдардың неліктен сараң екендігін жазып, Лейпциг пен Майнц университеттеріндегі Стефан Шмукле, Мартин Корндерфер және Борис Эглов есімді неміс ғалымдары экономикалық теңсіздіктің жомарттыққа әсер етпейтіндігін анықтапты. Яғни байлар басқалармен салыстырғанда мәрттік таныта бермейді. Бәрі де елмен бірдей, демек бай адам атымтай жомарт болады дегеннің еш қисыны жоқ. Бұл ерекшелік экономикадан гөрі психологиямен байланысты. Өйткені алдындағы асын жұртпен бөлісуге әзір кедейлер болатыны секілді, мұқтаждарға көк тиынын қимайтын шығайбайларда болады. Бір қызығы, жомарттықтың да біз біле бермейтін қызық тұсы бар екен. Яғни қолындағы барын ұстатқанына қуанатын әпенділер де кезігеді, деп жазады тілші. 2010 жылы Кристиан Смит пен Хиллари Дэвидсон есімді әлеуметтанушылар 2000-дай америкалыққа сауалнама жүргізіпті. Олар қолындағысын қиып берген жандардың өмірдің мәніне терең бойлап, өзгелермен салыстырғанда дені сау әрі бақытты болатынын айтқан екен.